Сәлем, достар! Сіздермен бірге Баға Инура Абдумалик KZ. Бүгін біз мынандай нәрсені қимылдатамыз. Мынандай дегенде, міне, артында тұр. Мынаны сіз ешқайсысы қозғалта алмайсыз, бірақ мен оның секретін білемін. Ендеше мен сіздерге оның секретін үйретейін. Достар, короче, мынау тұр, жай тұр. Сіздер, міне, мысалға, мен тағы біреу жасаймын. Мынау астындағы габайтты басамыз. Так, енді, достар, мынау голованы қояйық, сосын мынау лукты қояйық. Болса, міне, мысалы, біз лукты қойдық, бізде екі адам. Достар, короче, мына жақтағы жүретін нәрсе бар ғой, иә, міне, мен жүріп жатырмын, соның ортасын басамыз. Сонда біз отырамыз. Сосын мынаның астында поза деген сөз шығады, міне. Сол кезде, достар, міне, қимылдады. Мынаған да қимылдатуға да болады, міне, көрдіңіздер ме, достар? Міне, сосын бүйтіп те жасай алады, бүйтіп те жасай алады, оны мынау да жасай алады. Сол поза дегенді басамыз. Ал, достар, бұл компьютерде вообще істелінбейді, өйткені компьютерде істелмегенмен, оқты істелінбейді, короче, істелмейді да. Еще, достар, бұл аяқпен де алады, бүйтіп уа деп, Кунг фу Панда сияқты. Опа! Достар, короче, сіздер үй жасайсыздар ғой, иә, сол кезде өйстіп охрандар жасап қоюға болады. Мысалы, мынау үй, мен жаңа салып жатқан үйім осы. Мысалы, міне, мына жаққа және мына жаққа қойса, жақсы болады да. Қараңыздар, достар, адам сияқты да, қараңыздаршы, иә. Достар, короче, лайк басып, каналыма тіркеліңіздер. Лайк басып, каналыма тіркелсеңіздер, жаңа видеолар шығарамын. Енді мен бүгіннен бастап секреттердің бәрін ашамын. Ендеше, сау болыңыздар, достар! Сіздермен болған Баха и Нура Абдумалик KZ. Сау, сау, сау болыңыздар!